Шерхан Мұртаза, Аймен Айша, бірінші кітап. Сен қайдан келдің дегенде бір данышпан, мен балалықтың елінен келдім деген екен. Ересекте де сол балалықтың елінен келмеген ешкім жоқ. Анадан ешкім сақал мұртымен тумайды. Мен де солардың бірімін. Анамның аты Айша еді. Аз ба, көп пе, 60-тан астым. Аз ба, көп пе, ірілі уақытта кітап жаздым. Халық жазушысы атандым. Жазғанымның бәрі алтын дей алмаймын. Бірақ солардың көбі және дәмділері тек балалық шақтың нәрінен, балауса балғын шақтың әсерінен туған. Өсе келе көпті көрдім. Дүниенің шартарабын араладым. Бірақ соның бәрі менің балалық шағымдай байыта алмады. Парижде болдым. Париж түсіме кірмеді. Мысырда болдым. Мысыр түсіме кірмеді. Қытай, Моңғолстан, Үндістан, Пәкістан, Иран бардым. Мұхиттың арғы бетіндегі Техаста, Чикагода, Нью-Йоркте болдым. Оларда түсіме кірмеді. Баяғыда Мәскеуде 5 жыл оқыдым. Оны да түсімде көрмедім. Түсімде ылғи балалық шағымды көремін. Түсіме күн сайын мың болақ кіреді. Түсімде ақсу жабағалыны көремін. Түсімде ылғи туған үйімді көремін. Түсіме ылғи Айша кіреді. Мұртаза түсіме сирек кіреді. Өйткені ол кеткенде мен 5-ақ жаста едім. Елесі еміс-еміс есімде. Егде тартқанда бүгін көргенің ертең естен шығады. Ал енді бала кезде көргенім, естігенім бүгінгідей әлі есімде. Ендеше текке күшене бермей, соны неге жазбаймын? Ата-бабамның Айшаның аруағы жар бола көр деп қолыма қалам алдым. Бозала таң. Анасының құрсағынан шыға салып, алғаш көргенін есіне сақтап қалатындар бар дейді. Мен туғанда үйдің іші қып-қызыл еді деп айтыпты дейді біреулер. Білмеймін, өз басым ондай алғыр данышпан емес екенім анық. Өйткені есім қай уақытта кірді, тұңғыш рет көрген білгенімнен есімде не қалды деп ары үңілем, бері үңілем, ештеңе таппаймын. 3 жас, 4 жас бәрі бұлдыр бұлыңғыр. Тек әйнек апам мені арқасына көтеріп келе жатқанда, бір аяғымның галошы түсіп қалып, кемпір байғұс келе жатқан ізмен қайта қайтып, әлгі түсіп қалған галошты іздегені еміс-еміс есімде. Әйнек апамның арқасына жармасқаныма қарағанда, әлі өз бетімен еркін жүгіріп кете алмайтын кезім болу керек. Ал Мұртазаның Гришка дейтін орыспен сөйлескенін анық білемін. Біздің үйдің күншығыс жақ қабырғасы Мұртазаның үстінде өңірін қара шибарқытпен көмкерген жосалы сары тон, басында дәл сондай теріден тігілген телпек. Оның жиегі қара қозының елтірісі, сақалы сарыдан қызғылттау. Қасында Гришка, Мұртаза қойтастың үстінде отыр. Гришка түрегеп тұр. Сірә көктемнің әлі дүмпіл кезі болар. Өйткені күн шуаққа сүйсініп, тамға арқамды сүйіп, мен де шоқиып отырмын. Гришка ұста, ағаш ұстасы. Біздің үйдің алдындағы Әміреқұлдың үйі қазір ұстахана. Күнбатыс жақ бөлмесі ағаш ұстаханасы, күншығыс жақ бөлмесі темір ұстаханасы. Бір жағында Гришка, бір жағында Нәметқұл. Қазіргі әңгіме сол Нәметқұл туралы екенін шамалаймын. Мен әдейі тыңдамасам керек. Бірақ жаныңда екі үлкен кісі сөйлесіп отырса, құлағыңды қалай тығындап қоясың? Гришка қазақша судай. Гришка айтады. Нәметқұлдың зылиқасы өлгелі 1 жылдан асып барады. Нәзипа дейтін қызы да шетінеп кетті. Баласы Байбосын екеуі ғана. Енді бірдеңе істемесек болмайды. Мұреке. Оның рас дейді Мұртаза. Мен де көптен ойлап жүрмін. Мына қырғыз жақта менің Нұралы дейтін жездем бар. Сол айтады. Біздің ауылда байы өлген, басы бос бір әйел бар. Нәметқұлға қол келет дейді. Онда тездетіп сөз салыңыз, обал болады дейді Гришка. Ал енді осы Гришканың бір ұл бір қызы бар. Ұлы менен үлкендеу, аты Гришка. Орыстар қызық. Әкесі Гришка, баласы да Гришка. Немене?
ат жетпей ме? Айша осыны айтып еді. Мұртаза: әкесі атым өшіп қалмасын деп баласына өз атын береді деді. Атым өшіп қалмасын дейді. Әліме қарамай: мен Мұртаза ше, ондай уайымы жоқ па? Менің атым онда неге Барысхан, неге мені де Мұртаза деп атамаған деймін. Кейін Мұртаза дүниеден өткеннен көп кейін мен бұл сұрақты Айшаға айтып едім. Ол: сен барда, Батырхан барда Мұртазаның аты өшпейді деді. Неге екенін білмеймін, құрмашты атамады. Гришканың қызының аты Наташа. Менімен жаста. Ағаш ұстаханаға барғанымда үлкен Гришка ұзын тақтайды сүргілеп жатады. Содан шиыршықталып жіп-жіңішке жаңқа ұшып түседі. Оны Наташа сап-сары шашына байлап әшеккелеп алады. Менің басыма да орап қояды да сықылықтап күледі. Содан соң кіші Гришка, Наташа, мен үшеуміз Бердімбет сайынның қабағына барып шытыр гүл тереміз. Жабайы үлпіл мәліктің қырмызы гүлін, Меңдуананың қауашағын жұлып аламыз. Меңдуананың күлгін гүліне көк көбелек қонып отырады. Соны ұстамақшы боламыз. Көбелек ұшып кетеді. Айда кеп қуамыз. Ұстатпай қисалаңдап ұшады. Біз де қисалаңдап жүгіріп жүріп, кейде құлап қаламыз. Сайдың табанында күмістей жарқырап ағып жатқан бұлаққа барамыз. Бірақ көбелек жеткізбейді. Сөйтсек, оларда қанат бар, бізде қанат жоқ екен. Адамға Құдай бәрін бергенде, қанат бермегені қалай? Оның несіне аяды екен? Біз түсінбейтін жұмбақ көп. Қазір таң қаламын. Сонда біз сол 4-5 жасар орыс пен қазақтың балалары қай тілде сөйлестік екен? Түк те есімде жоқ. Менің орысша білмейтінім анық. Ана орыстың балалары да қазақша біле қоймаса керек. Сонда қалай түсіністік? Ғажап. Бірақ ертеден кешке дейін бірге ойнайтынбыз. Зайыр есімде. Сірә 4-5 жастағы балалар бірін-бірі тілсіз-ақ түсінетін ерекше бір қасиеті бар болса керек. Өсе келе, үлкендер сол қасиеттен айырылып қалып, менің тілім, сенің тілің деп дауласкер дертке ұшырайды екен ғой. Гришкалар бір түнде ұшты күйді жоқ болды. Әкемнен сұрап едім, көрші ауылға көшіп кетті деді. Сөйтіп, үрпек сары бас достарымнан айырылып, кәдімгі мұрынбоқ қара домалақтардың арасына барып қосылдым. Жападан жалғыз жүре алмайсың ғой. Енді шамаласам, сол 1937 жылдың 1 мамыры болу керек. Мұртаза мені көрші ауылға ертіп барды. Мейрам екен. Ондай мейрамды бірінші рет көруім-ау деймін. Халық қара құрым. Бәрі қызыл-жасыл киінген сияқты. Бір әсем дүние. Ән күй, балуандардың күресінде сонда көрдім. Ат бәйгесі болды деймін. Адамдар ақ түйенің қарны жарылғандай мәз мейрам. Содан кенет әлгі шыжандай көптің ішінен кіші Гришканы көзім шалып қалсын. Оны байқамаста ма едім, не көп бала көп. Бірақ шашынан таныдым. Көп қара торғайдың арасына бір ақбас торғай кіріп кеткендей ғой. Қолымнан ұстап тұрған Мұртаза әлденеге назары ауып, менің қалай сытылып шығып кеткенімді байқамай қалды деймін. Құлдыраңдап отырып ақбас балаға барайын. Ол да таныды, қуанып кетті. Қолымнан қысып ұстап алып шықты. Сөйтсем, сары шашты адамдар көп екен. Тілдерін түк түсінбеймін. Әсіресе әйелдер қызыл ала киініп, асыр салып билеп жүр. Біреу дарылдата созып, қобдиша сияқты бірдеңе тартып отыр. Бір орыс әйел: «О, Баранчук, хорош деп маған дөп-дөңгелек тәтті нан берді. Тәттілері көп екен. Айша тігіп берген памази көк көйлектің төс қалтасына әлгі әйел кәмпитті толтыра салды. Тағы салатын еді, басқа қалтам жоқ екен. Шалбарымды сипаласам, бітеу, қалтасы жоқ. Содан кіші Гришка екеуміз қол ұстасып, бармаған, араламаған жеріміз жоқ. Бір орыс тұмылдырықтаған қоңыр аю жетектеп, оны ойнатып жүр екен. Аю біресе адам сияқты қос аяқтап түрегеледі. Біресе көктің үстіне домалап,
басымен жер тіреп тоңқайып тұрып аунап түседі. Мұндай қызықты көрмеген басым, әлгінің қасынан шыға алсамшы, бірақ жақындауға қорқамын. Кіші Гришка қорықпайды екен. Жанына барып кәмпит беріп еді, аю қағып салды, басын иіп тізесін бүкті. Рахмет дегені болса керек. Ал кеп күлейік. Дүниеде күлкі жақса. Кім күлсе ол күлсін, қазақ па, орыс па, бірден түсінесің. Мына көп орыстың бір-біріне не айтып, не қойып жатқанынан дәнеңе де ұққан жоқпын. Күлгендерін бірден түсіндім. Күлкіге тілмәш керек емес екенін баланың шала миымен-ақ біліп қойдым. Сөйтіп, дүниені ұмытып, аюдың қызығына беріліп тұрғанда жұрт тарай бастапты. Әкем тұрған жерге жүгіріп барсам жоқ. Ал кеп бақырайын. Әлде-кімдер, әй, мынау кімнің баласы? Адасып қалған ғой десті. Кімнің баласысың? Біреулер еңкейіп бетіме үңіледі. Мұртазаның, әкең жаңа сені іздеп жүрген деді біреу. Енді біреу жан жаққа қарап, әне, әкең анау бір топ кісінің ішінде болар деп, күншығысқа біздің ауылға кетіп бара жатқандарды көрсетті. Бақырып Тәңіртауды басыма көтеріп, әлемді жаңғырықтырып жүгіріп келемін. Жолда бір солқылдақ жас шыбық жатыр екен, соны іліп ала салып, безілдеп келемін. Ақыры қуып жеттім. Кілең үлкен кісілер екен. Мелдехан, Пешен, Байжұман, Әліпбай, Мұса, Шақалақ және менің әкем Мұртаза. Келе сала, ал кеп әкемнің арқасына кішкентай жұдырығымен түйгіштейін. Шыбын шаққан құрлы көрмейді. Жанындағылар бірдеңені айтып келе жатыр. Одан бетер ыза болып, мәсісінің қонышын шыбықпен ұрып келемін, бақырып келемін. Бір уақытта Мелдехан ғой деймін, маған бұрылып, тәйт деді. Мелдехан менің әкемнен үлкен. Көлкілдеген көк ала сақалы бар. Басында ақ қалпақ, ауы күйіктей ақ дамбал киіп, аяғына қоңқылтақ кебіс іле салған. Тәйт деді. Сені Мұртаза мойнына ала бұршақ салып, Қорасанға қой айтып, әулиеге мал айтып, Құдайдан тілеп алса да, әңгіменің шырқын бұздың ғой. Көп кішкентай балаға дап-дардай кісінің соншалықты сөгіс айтқаны несі дегендей, басқалар тосылып қалды. Мен мына ашулы адамнан құтқар дегендей әкеме қарадым. Жаңа мені тастап кеткені аздай, енді де араша түспес пе екен дегендеймін. Мұртаза мырс етіп, Молдеке, бұл барысқанды Құдайдан жылап жүріп тілеп алғаным рас деді. Сөйтті де қолымнан енді ажырамастай қысып ұстап жетектеп алды. Екеуміз деп-демде достасып кеттік. Мұртаза көп сөйлемейтін кісі, қайтып мен туралы әңгіме болған жоқ. Үлкендер өздерінше өзге тақырыпқа көшті. Арт жақтан елеңдеткен дауыс естіледі. Бұрылып қарасақ, бір өшкен оның інісі Кәріпбай, Оспанәлі, Төреқұл сияқты сол кездегі жастар жақ екен. Мына қулар орыстың арағына тойып алыптау деді Пешен. Бір кезде олардың араларында шу шығып төбелес басталды білем. Тәшкен өз бауыры Кәріпбайды көкбашша сүйреді. Оспанәлі мен Төреқұл жағаласқандай болды. Пешен айғайлап, қойыңдар-ай деді Мелдехан. Қайтесің, машындылар сөз түсінуші ме еді деді. Сөйтіп, өз ауылымызға да жеттік. Менің өз әкеммен бірге тойға барғаным осылай аяқталды. Ол мені бұрында талай жерге жетектеп, көтеріп барған шығар. Бірақ оларынан елес жоқ. Сол жылы қыста әлгі тойдан бірге қайтқан жетеудің 6-ауы ұсталды. Біреуі олардың үстінен арыз жазған болып шықты. Жетеуден біреу 6-ауын бірдей итжеккенге айдатып жіберді. Айтпақшы, 6-аудың ішінен Байжұман Қырғыздың тауына қашып құтылды. Кейін сол 1937 жылғы 1 мамырдың тойы есіме қайта орала береді. Әкеммен бірге ілесіп барған той бір түсінбегенім. Мұртаза мені Құдайдан тілеп алады. Сөйте тұра, мені неге орыстардың ортасына тастап кетті?
іздеген көрінеді. Бірақ таппай, менсіз неге ауылға қайтып бара жатты? Әлде менің көп ұзамай әкесіз қалатынымды сезді ме екен? Әкесіз қалғанда бос болмасын, бірақ болмасын, өз бетінше жол тауып көрсін. Ащының дәмін осы бастан татып, мына мейірімі аз, қаталдығы мол дүниеге осы бастан көндіге берсін деді ме екен? Егер осылай ойласа, ол ойын мен 100 есе орындадым. Мұртазаның қонышын шыбықпен сабалап, шыңғырып жылаған шолжаң, еркелігім, көктемде гүлден гүлге қонып, тайраңдап, сайраңдаған көбелектің лезде көз жұмғанындай ерте сөнді. Еңбек пен азап ештеңе емес. Жазықсыз жаладан көп жарақаттандым. Арпалыстан жағам талай жыртылды. Мұртаза мені шынымен шынықтырғысы келсе, ол үміті ақталды. Шыңыраудан шыққандай халдемін, тірмізік екенмін. Қасқырдың тарамысынан жарылғандай тырмысып әлі тірі жүріп келемін. Қырау қанат балапан, қарны тоқ, қайғысы жоқ, киімі бүтін 5 жасар ойын баласына қыстың кешкі аязы қызықта болуы мүмкін. 5 жасар баланың миы әлі нүкте түспеген ақ қағаздай. Әсерлі оқиға, сұлу сурет сол аппақ қағазға өшпестей жазылып қалар. Әлі есімде, темір ұста үйінің іргесінде асық ойнаған балалардың арасында мен де бармын. Батқан күннің қызылы Талас Алатауының қарлы шыңдарын балқытып жібергенде еді. Теріскейдегі Қаратаудың үстінде қызғылт көгілдір құстар түйдек-түйдегімен қалқып тұрғанда екен. Құстар емес, бұлттар екенін сеземін. Қошқаратаға қонақтаған қоқиқаздар секілді. Таулар балқып жатса да жылуы жоқ. Алаулаған бетіңді сүйер шымыр аяз тек біздің Жуалыда, Мыңбұлақта ғана болады деседі. Балалардың ересегі Сейсенбай маған болысып, мен ұтылып қалсам да асықтарымды өзіме қайтатқызып береді. Менен үлкен бола тұра, балалар менен ығатын сияқты. Онысы несі екен? Көз байланып, қас қарая ойын бітіп, үйді-үйімізге тараймыз. Темір ұстаның жәпірейген үйінің алдында үйме-жүйме соқалар, темір тырмалар ғана қалады. Олардың үйі осы. Олар жаурамайды. Не көрінген білмеймін. Аузымнан аяздың буы бұрқырап, үйге жүгіріп кіріппін. Айша тұтатқан жетілік шырағданның бүйірі томпайған шынысына түкіріп кеп жіберіппін. Жетілік шиша шырт етіп шытынасында қалсын. Жетілік білтедегі момақан от теңселіп, шалықтап барып әйтеуір өшпей тірі қалды. Бірақ керосин түтіннің иісі мүңк ете түсті. Бұл сорақы сорлы ісімді көріп қойған Айша үн-түн жоқ, онсыз да аяздан тырсылдап тұрған құлағымның сырғалығын қолымен қыршып алғандай болды. Құлағым тыз етті, қанап қалыпты, ал кеп бақырайын. Даусымды естіп, далада жүрген Мұртаза келді. Құлағымнан қан ағып тұрғанын көріп, Айшаға ал кеп ұрыссын. Ар жағы не болғанын білмеймін. Мен ұйықтап қалсам керек. Түн ортасы болар. Мен Айшаның айқайынан ояндым. Елегізген шынысыз шамның сәулесімен сорайып бөтен біреулер көрінеді. Олар Мұртазаны итеріп алдарына салып алып кетті. Айша айқайлап арттарынан шықты. Дірдек қағып мен де шықтым. Серейіп 3-4 адам сай жаққа қарай кетіп бара жатты. Сайдағы көпір сықырлады. Айша сайдың қабағына дейін қалмай барып еді. Мұртазаның дауысын анық естідім. Қайт, балалар қорқып қалады деді. Түнгі аяз бұл күнгі дауысты қайталап шыққандай болды. Сықыр-сықыр дыбыс алыстап, Айшаның аяғының астындағы қар ғана қашылдайды. Айша есіктің алдындағы ербиіп тұрған мені көтеріп алып, бауырына қысып, аспандағы топ-толық айға қарап, «О, жаратқан, басқа, мына үрпек балапандай 3 нәрестенің не жазығы бар еді» деді. Толықсып тұрған ай бір аунап түскендей болды. Мен лезде есейіп шыға келдім. Енді мені қорғайтын әке жоқ екенін сұңғылалықпен сезіп қойған сияқты едім.
Жаңа ғана жарқырап тұрған ай бұлттың ішіне сүңгіп кетті де жетімдіктің алғашқы дәмін татқандай болдым. Қорбиып қараңғы түн жан-жақтан қаптап келе жатты. Айша мені жетім қалған үйге жетектеп кіргізді. 1937 жыл жалмауыз жыл еді. Қанатына қырау қатқан жас балапан мен едім. Енді асықтан ұтыла беретін болдым. Бұрынғыша ешкім болыспайды. Бір тарының қауызы. Арада 2-3 күн өткеннен кейін халық жауларының қатын бала-шағасы улап-шулап 37-нің желтоқсанында шақпақ желі борасындатып ұрып тұрғанда сол ызғырыққа кеудемізді тосып Борандының түрмесіне бардық. Айша мені ала барды. Құрмаш пен Батырхан үйде қалды. Түрме дегені жан-жағын милиция қоршап тұрған ат қора сияқты кірпішек шатырлы үй екен. Одан бұрын Борандыда арнайы түрме болмаса керек. Өйткені айналасына қорған соғып, темір тікенмен қоршап үлгермепті. Милиция деген ұзын сұр шинел, төбесі сиырдың емшегіндей шошақ бас киімді, жүздері мұздай суық. Мылтықтары үшкір найзалы адамдар болады екен. Неге екені белгісіз, бәрінің көздері іріңдеген, беттері көгеріп, көлкілдеп тұрған сияқты. Мүмкін халық жауларын қырағы қарауылдап, күндіз-түні ұйқы көрмейтін шығар. Мыңбұлақтан ғана емес, басқа жақтан да келетіндер болар. Әйтеуір шыжандай ыңырсыған халық. Соған қарағанда Жуалы ауданы бойынша халық жаулары аз болмаса керек. Тұтқындарды бір көріп тіл қатысып қалуға жиналғандар Әулие-атаға апаратын көрінет бұлар дейді. Әлдекім сыбырлап, Қарасудың бойына апарып атат дейді. Тек Сібірге итаппен айдайтын көрінеді. Құдай, өзің жар бола көр. Осындай сабыр күбір сөзден 5 жасар бала болсам да, менің кішкентай ғана жүрегім мұздап бара жатқандай. Түрменің жалғыз есігі бар екен, есіктің түйе көзіндей тесігі бар екен. Мына көз жиналып сол жалғыз көзге қадалады. Жалғыз көздің ар жағында үйме-жүйме тіршілік барын сезгендейсің. Өйткені әлгі тесіктен саусақтар қылтаңдайды. Саусақтан басқа еш нәрсе симайды ғой. Тұтқындар бармақтарын неге шығарады? Саусағымызды таниды деймекен? Далбаса ғой. Әйтпесе, адамды жалғыз саусағынан қалай танисың? Қамақтағылар мына азаттықта тұрғандарды мазақтағандай көрінеді. Мазақтамайды ғой. Бірақ әлгі әнтек әрекеттері соған ұқсас. Әлде мына ашық аспан астында тұрған біздерден медеттілеп, әйтеуір бір жәрдем күтем екен. Суға кеткен пенде соңғы рет судан қолын шошайтады емес пе? Бұлар да сол сияқты шығар. Кейде саусақ көрмей кетеді де, жалғыз тесіктен жалғыз көз жылтырағандай болады. Бір сөніп, бір жылтырайды. Содан шамалағанда тұтқындар тез-тез ауысып, әлгі тесіктен кезек-кезек сыртта тұрғандарға көз салатын болу керек. Тұншыққан шуылдаған дауыстар естілгендей ме? Абақтының қабырғасы қалың, дауыстар бізге анық жетпейді. Әркім өз жақынын атап, шақыртып, арыздасып, қоштасатын шығар. Бірақ оны естіп түсініп жатқан ешкім жоқ. Жәкең осының ішінде деді Айша мені жеңімнен тартып. Неғып деймін мен? Білмеймін. Барайын ба? Мен Айшаның бетіне қараймын. Ол мылтықтарын көлденең ұстап, қалшиып қалған милиционерге қарайды. Қарауыл сақ. Әлдекім бір қадым ілгері аттаса, мылтықпен кеудесінен итеріп тастайды. Бәрі бері қарап тұр. Біздің алдымызда тұрған ұзын бойлы, ірің көз милиционер темекі тұтатып, тоқшиып еңкейе бергенде, мен құлдыраңдап жүгіріп отырып, түрменің есігіндегі тесікке де жеттім. Бірақ бойым жетпей, өкшемді көтеріп, тесікке мойнымды созып, «Жәке, Жәке» деп шырылдадым. «Ай, Мұртаза, ау Мұртаза, балаң келіп тұр» деген дауыс іштен тұншығып шықты. «Былай тұр, былай, Мұртазаға жол беріңдер». Соған қарағанда Мұртаза есікке жақын жерде емес болу керек. Жетті. «Барысқан, сенсің бе?» «Иә, Жәке».
Айналайын, үйге жүр жәке. Айша жылады. Айшаға ұрыспашы. Жыламасын мә? Әкем маған шиыршықталған қағаз ұсынды. Сол кезде иығымнан біреу бүркіттей бүріп алып лақтырып кеп жіберді. Анадай жердегі күресін күртік қарға басым кіріп құлап түстім. Әлдекімдер мені орнымнан тұрғызып, үсті басымды қаққылады. Ақ қоян құлақшынының қарын тазартты. Жылама, азамат екенсің. Жылаған жоқпын деймін мен. Айша келіп, тізерлеп отыра қалып, бет аузыма жабысқан қарды қолымен тазалап, бетін бетіме басып, тұла бойы дір-дір етіп солқылдады. Аузыма сұқ саусағын салып, таңдайымды езгіледі. Қорқыныштан құтқарғаны. Жылама дедім мен, әлгінде әлдекімнің өзіме айтқан сөзін қайталап. Милиционерлер қаһарланды. Айда кетіндер деп мылтықтарының дүмімен жұртты кеудесінен ұрғылап ығыстыра бастады. Тараңдар, тараңдар, әйтпесе атамыз деп қорқытты. Бір рет аспанға мылтықта атылды. Түтіні бұрқ етті. Жұртты шу етті. Аждаһа келе жатса қорықпайтын қазақ мылтық даусы шыққан соң бет-бетімен ыдырап кетті. Біз ауылға қайттық. Бұлай шыққан соң кішкентай уысыма қатты қысып алған әлгі шиыршық қағазды Айшаға бердім. Айша қағаздың шиыршығын жазып еді, ішінен 4 ине шықты. Киім тігетін машинаның инесі. Жұрт аң-таң. Қағазда жазу жоқ. Сонда бұл инені Мұртаза қайдан алған деді біреу. Мұнда бір мән бар шығар деді біреу. Қандай мән? Айша айтты. Өткен жексенбіде базарға барып еді. Сонда сатып алып ұмытып қалтасында кеткен ғой деді. Үйімізде күнекей әжемізден қалған зіңгер машинасы бар еді. Жол жөнекей, тал дарақтың басында бүріскен торғайлар отыр. Адамдардың қасіретінде олар да ортақтасқандай. Бір әйел кім екен ұмыттым. Туған ел енді есен болай деп әндетті. Өлеңі әннен гөрі жоқтау сияқты зарлы естілді. Тек деп тастады басқа біреу. Мұртазаның ине берген не істеді біреу? Мұнда мән бар. Қандай мән екені әлі түсініксіз. Саусақ сорғыш бала. Ол туған 37-ші жылдың сарша тамызы еміс-еміс есімде. Мен 5 жасқа толар-толмас кезім еді. Мыңбұлақ сайларының басын, ала киіз үйлерін тігіп, ел егін орағына кіріскен шақ қой деймін. Осы Батырхан сол киіз үйде дүниеге келді. Жадыраған жаз, жайдары жандар құтты болсын айтып келіп кетіп жатты білем. Әйтеуір жақсылық күндер екен сеземін. Артынша күз келді. Қыс түсті, жаздың ағыл-тегіл қуанышты күндері көзден бол-бол ұшты. Мұртаза тұтқындалды. Сол түннің ертесіне Айша емшектегі баланы енді сен де адам болар ма екенсің деп аңырая жылап, омырауынан жұлып алып төсекке тастай салғаны. Ана сүтіне тоймай қалған сәбидің әлде Айшаға, әлде заманға, әлде тағдырға риза болмай шар-шар еткені көз алдымда, құлағымда. Содан сол бала қайтып ана сүтіне жарыған жоғау деймін. Айшаны күнде таңертең жұмысқа айдап кетеді. Емізөлі балаң бар ғой, сен жұмыстан қала ғой деп есіркеп жатқан таспет жоқ. Баланың күні 6 жасқа аяқ басқан маған, 4-ке қарай қадам басқан құрмашқа қарап қалды. Бізге қараған күн қайбір оңған. Баланың аяғы шықпай қалды. 1 жасқа толды, 3-ке қарай кетті. Тәй-тәй басып тұра алмады. Еңбектеп 4 аяқтап жүреді. Көбінесе шоқиып отырады. Отырады да қолының қос саусағын сора береді. Шидей саусақтары ақжем болып кетеді. Бір күні әлгі бала жерге домалап, әй бір шырылдап жыласын. Бала бағатын кісінің сықпыты мен не біліп бара жатырмын. Шырылдап, көгеріп бара жатқан соң көтеріп алып ұстаханаға Нәметқұл көкеме жүгірдім. Нәметқұл ұзын бойлы, ажарлы, аса сабырлы кісі еді. Батырханның ішін басып көрді, аузын ашып көрді. Ақжем болған шидей саусақтарын санап шықты. Саусағын біреу кесіп алып, содан жылағандай-ақ. Содан құйрығын сипап, сирағын сипап байқады, тамырын ұстады. Нежебет деп шермеген қарын басып көрді.
Не жеген мен қайдан білейін? Қолынан не іліксе соны жейді дағы. Бізде бір уыс талқаннан басқа, бір тостаған айраннан басқа не бар дейсің? Содан баланың башпайларын қарады. Башпайларының арасын ашып көрді де, «Оппой, Құдай-ай» деп күйінді Нәметқұл. Быжнаған ақ құрт. Қозының құйрығын құрттағандай қолына іскек алып, әлгі құрттарды тере бастады. Қалай теріп болды, солай баланың шырылдағаны басылып, жаны жай тапты. Жұмыстан қайтқан Айша бізді көріп бұрылды. Батырханның башпайы құрттап кетіпті. Жеңеше, деді Нәметқұл. Айша арқаланып шыға келді. Кетерінде Мұртаза айтып еді, ана екеуін итжелеп жеткізерсің, емшектегіні әй білмеймін деп. Әулие екен де айтқаны келді ғой. Әлі мешел, мұны бағып қағатын мен бейбақтың түрі мұнау. Балаға қара деп сеніп тапсырған жүгермек барсықаның түрі анау. Қарамай қаңғырып кетеді. Айша маған тұра ұмтылды. Мен ұстатпай ыршып түсемін. Әй бәлем, барасың үйге сонда ма, сонда. Нәметқұл сабырмен, жеңеше, барсқан әлі ойын баласы ғой, оған несіне ұрсасың? Оның өзіне біреу қарау керек қой дейді. Айша жүрелеп отыра кетіп, Батырханды көтеріп алып, әлде қашан семіп қалған омырауына баланың басын басып, «Ай, мырзағай, мені ұрсайын деп ұрсат дейсің бе? Күйемін ғой, күйініп кетемін ғой. Әйтпесе, ұрсып нем бар Барсықханды» дейді. Десе де, ұрсқан тұрмақ ұрғанның көкесі кейінірек болды. Әлде 39, әлде 38 жыл шығар. Жаздай бізді сол Нәметқұл асырадау деймін. Әйтеуір, есімде ерекше қалғаны, көріктің қоламта шоғына жұмыртқаны пісіріп береді. Тауықтың жұмыртқасын әуелі шүберекке орайды, сөйдеді де ыстық күлге қоламтаға кеміп тастайды. Сәлден соң әлгіні ашып, шүберектің күлін қағып, піскен тұқымды аршып, ағын маған сары уызын Батырханға береді. Батырхан көбінесе Нәметқұлдың қасында қалады. Мен балалармен ойнап кетемін. Кейде Батырханды арқама көтеріп, балалардың соңына жүгіріп, Досанай атамның үйінің жанындағы әуітке барамын. Әуіт дегеніңіз кәдімгі бөгет. Таласбай бұлақтың суы көп, соны бөгеп әуіт салған. Қазіргі тілмен айтқанда тоған. Әуіт толғанда астындағы қуырдым шымтығының ағытып, содан атқылаған сумен қызылша суғарады, тары суғарады. Ал әуіт толғанда айдынды қол пайда болады. Тіпті шоқ-шоқ талдар, қоғалар судың астында қалады. Жап-жас балаларға бұдан артық қандай қызық керек? Әйда кеп шомыламыз. Шомылғанда басқа балалар сияқты емес, жүзуге шорқақпын. Үйрене алмай-ақ қойдым. Өсер, Жолдасбек сияқтылар сайдың бергі бетінен арғы бетіне балықша жүзеді. Маған Құдай оны бұйыртпады. Оның есесіне демалмас ойынында алдыма жан салмаймын. Оның мәнісі, кім судың астында демалмай көп жатады, сол ұтады. Ұтқанда не? Ұтылған бала, ұтқан баланы әуіт бөгетінің үстімен ары бір, бері бір арқасына көтеріп алып өтеді. Сол-ақ, бірақ намысы жаман. Ұтқан бала, ұтылғанның арқасына мініп алып, айда есегім шап-шап деп екі аяғымен қос өкпеден тепкілеп қорлайды ғой. Кейде содан қып-қызыл төбелесте шығып кетеді. Кеңес дейтін төреші екі баланы 1-2-3 деп суға сүңгітеді. Бақалаша тарбаң етіп сүңгейсің де су түбіндегі қоғадан қос қолдап ұстап алып жата бересің. Дем алмайсың, дем алсаң аузыңа су кетеді. Сырттағы төрешілер санап тұрады. Кім бұрын шығады, сол ұтылады. Ал мен жата беремін. Тіпті су астында көзімді ашып жатамын. Қозғалып, тербетіліп тұрған қоғаны көремін. Су асты ну орман, қым-қуыт тіршілік. Қоғалардың ара-арасында қылтың-қылтың етіп, үйір-үйірімен жүзіп жүрген ит балықтарды көремін. Мүмкін ықыласым соған ауатын шығар, мүмкін ашық көзден ауа кіретін шығар, шыдай беремін. Сырттан күңгір-сүңгір дауыстар естіледі.
біреу өліп қалған шығар дегендей болды. Сонда барып қолымды қоғадан босатып су бетіне қалқып шығамын. Осы сен түтікпен демалып жататын шығарсың дейді жеңілген Жолдасбек. Қайдағы түтік? Түтік болса судың бетінен қылтиып көрініп тұрмай ма деп бой бермеймін. Жолдасбек тапалдығы болмаса менен үлкен. Үлкендігін істеп маған есек болуға келмейді. Мен көнбеймін. Аяғында жұдырыққа жүгінеміз. Сөйтіп бір дәп-дәле болып жатқанда өзіме етене таныс ащы айқай естілді. Құдай қай жақтан айдап әкелгенін білмеймін. Айша адуындап жақындап қалыпты. Қолында батырхан. Сөйтсем кеш болып Айша жұмыстан қайтқан екен. Қашан бағана батырханды арқама көтеріп келіп, сайдың, яғни көлдің жағасындағы көгалға отырғызып, қимылдама деп кеткенмін. Бір-екі қарағанымда шоқиып отырған болатын. Сөйтсем, төрт аяқтап еңбектеп, құйрығымен жылжып судың жағасына жетіп қалған екен ғой. Айша келіп жеткенде батырхан жартылай судың ішінде жатыр екен. Енді бірер жылжыса тереңіне түсіп кетпек екен, ал тереңіне түйе бойламас. Қашып үлгермедім, қашып кетер едім. Жолдасбек қырсық ұстап қалды. Қолымнан қарыстырып ұстаған қалпы Айша Бердімбет сайындағы жалбыз қайнарға алып келіп, батырханды жалбыздың түбіне отырғыза салып, мені тоқшитып қойып, басымды суға ал кеп батырсын, ал кеп батырсын. Суда басың қалса, ал тұншық. Суға батырхан батқанша, ал сен батып өл, ал өле қал. Сайдың арғы қабағынан қамқа айқайлады. Айша-ау, Айша, қойсаңшы байғұс-ай, тиме деп едім ғой мен саған батырханға. Ұрма дебім ғой. Қоя ғой, жарқыным. Айша батырханды көтеріп үйге кетіп қалды. Суға салып қойып сабағанда безірейіп жыламап едім. Енді жартыкеш айға қарап отырып аңырадым-ай кеп. Айдан басқа мұң шағатын кімім бар? Жаны ашитын қамқа мешел, арашалап Айшаға ұрсатын Мұртаза ода жоқ. Айдың менсіз де қасіреті көп шығар, мұңаяды, тіл қатпайды. Жалғасы келесі бөлімде.